Мүмкін. И барлықтарыңа сәлем, достар, сіздермен бірге мен. И бүгінгі видеода мен, короче, не істейтін боламын? Короче, сіздерге айтатын боламын, ертең не видео шығады, шықпай ма, шыға ма деген. Уже бұл әрине, білмеймін, енді шықпайтын шығар. Не үшін десеңіздер, өйткені мен демалғым келіп жүр, сосын дым не, дым реакция. Уже бүгін осы видео түсіремін, одан кейін ол мен болып жоқ болып кетемін, достар. Не үшін десеңдер, өйткені мен өткенде де жоқ болып кеткен болатынмын, сіздерге айтпай, вообще видео түсірмей. Өйткені ол кезде мен, ол кезде, өйткені мен не істеген болатынмын, бір жаққа кетіп қалған болатынмын. Содан кешкі бір бәледе видео шықты, кешкі қаншада? Кешкі 8 сондай, короче, шыққан болатын. Иә, сол кезде, короче, дым да түсірген. Өйткені ол жылы сіздерге айттым, бір жаққа кеткен едім, содан кейін видео болмай қалды. Негізінде видео ол кезде мен негізі өзім бір зат ойлап жүретінмін, бірақ сразу мамалар, мама, папам, короче, бір жаққа кетеміз, сол сразу жинап кетіп қалды. Сіздерге айтпай кеттім, әлі айттым, айтпай, білмеймін, по-моему, айтпадым ау деймін. Сол кезде сонда кешкі бір 8 сондай болады. Еще сол кезде не и ол кезде де сіздерге айтпай жоқ болып кеттім. Короче, мен вообще өзім ютубта жоқпын, кейбір кезде жоқ, кейбір кезде бар. Бұл не үшін олай болып жатқанын айтсам, бұның себептері де бар. Ең біріншіден, бізде Wi-Fi істемеді, сондықтан кеш, ой, кеше әр күні ма видео шықпай, бірақ шығады ғой сағат бір бәлелерде. Ол кезде бізде Wi-Fi істемей қалған болатын. Содан Wi-Fi істемегендіктен видео салынбай қалған. Қай кезде, бір кезде әйтеуір видео салмай қойып едім ғой сол кезде. Ол кезде де сондай, короче, әртүрлі жағдайлар болады. А, айтпақшы, достар, мен сіздерге бір зат айтып кетейін. Бізде Майнкрафттың ең көп, Майнкрафттан видео кішкене көбірек болғандықтан, достар, мен кішкене Майнкрафттан, Майнкрафт, ой, Майнкрафтты соны түсірейін деп, неге түсірмеймін? Түсірме десең, түсірме, ештеңке баспай ақ қой. Ал түсір, онда подписаться и колокольчик и лайк, осыны болды. Ол түсір деген сөз, түсіре бер, Майнкрафт маған ұнады, түсіре бер десең, міне осы. Ал түсірмей ақ қой десең, тым баспай ақ, пожалуйста, деп па ойнап айтамын. Достар, каналға тіркеліңіздерші, пожалуйста. Каналда деген төрт ақ подписчик. Ойлаңдаршы, белгілі аш уақыттағы аласыздар, адамдарда уже қаншама подписчик бар, қаншама не, хотя 10 подписчикке жеткізіп десеңдерші. Менің қарындасым да әлі бір ақ подписчик, ол мен. Сондықтан, достар, тіркеліп кетіңдерші. Біз қарындасым екеуміз, қарындасымның каналы Амина десек, ол қалай табамыз? Просто Ертай Жалғас дегенге кіреміз, мебель мод деген шығады, соны басамыз. Соны басқаннан кейін комментариясына кіреміз. Сол кезде сол жақта менің қарындасымның каналы тұрады. Достар, пожалуйста. Өсек айтыңызшы маған. Пожалуйста. Мен уже канал 4-ақ подписчик, 4-ақ подписчик. Кейбір адамдарда 16, 20 болады. Менің досымның өзінде қанша подписчик айтайын ба? Бір 30, 31, 32 сондай подписчик. Мен оны, ал мен болсам әлі жүрмін. Пожалуйста, маған тіркеліп кетіңдерші. 10 подписчик болсын, достар. 10 подписчик болса, мен видео түсіре беремін, түсіре беремін. Сіздер лайк, подписка, тағы да басқа заттарыңызды баса беріңіз. Ал мен сізге күніге де 2-3 видео түсіріп тұрамын. Шын айтамын, күніге де 3-4 видео. Әйтпесе менде вообще не жоқ, актив жоқ болып кетті ғой. Уже сондай достар. Менің қарындасымда да актив жоқ, менде де актив жоқ, екеумізде де актив жоқ. Пожалуйста, тіркеліп кетіңдер. Бағана да айтқандай, қарындасымның арнасы просто Ертай Жалғас деген бір каналға кіреміз. Соған кіргеннен кейін мебель мод деген бір видео шықса, соны басамыз. Содан кейін комментариясына кірген кезде бізде сол комментариясында тұрады, короче. Сол жазып қойған, бір зат жазып қойған, маған да тіркеліңдер деп. Короче, жазып қойған. Өзіміз мен жазып қойған. Кішкене адамдар тіркелсін. И так ол мен тіркелдім. Короче, сондай достар. Пожалуйста, тіркеліп кетің. Мен видео. Менен видео, сіздерден подписка и колокольчик пен лайк. Короче, активті көтеріп тастаңдар достар. Мен жерге қаратпай алып кеттік. Мен легендарный ютубер болдым. Легендарный ютубер болдым деп. Мен подписчигім көп болғанын қалаймын. Так что маған да тіркеліп кетіңіздер. Достар, одан кейін мен сіздерге бір зат айтайын деп едім. Короче, сендер, короче, ойланып жатсыңдар, мен сен қай жерде, қай осы менімен сөйлескілерің келсе, мен Телеграм деген зат тартып алып, нөмір соларыңды жазасыңдар. Содан кейін сен мен мистер Майнкрафт миллионер деген лан дегенді ағылшынша жазсаң, осы мистер Майнкрафт дегенді ағылшынша, мэр лан дегенді ағылшынша осылай жазсаң, мен шығамын. Сол жақта маған сәлем, мен сенің мистер Майнкрафт деген каналыңнан келдім десең, сен не істеймін? Ай. Ал. Аха. Не болды, кім звонып жатыр? Входящий дейді. Алло? Ау, жақсы. Не болды? Кетіп қалды Темірлан мен Тимурға. Бағана қанша бір 5.05 сондайларда бағана кеткен. Қазір алып келетін шығар. Так, короче, сондай достар. Айтпақшы, маған звондай аласыңдар Телеграм каналыма. Бағана Нұрлан деген. Мен саяқтаймын достар. Маған звондасыңдар. Бірақ достар, кейбір кезде мен болмай, сол кезде вообще маған звондамайсың. Қанша маған звондайсың, бірақ мен занят. Не үшін? Өйткені мен бір жаққа кеттім, әлде мен телефоным бір зат болған деген. Ой, болған дегенде телефон зарядкада Өткенде, короче, мен телефоным зат деп тұр да, біреу маған звондады Телеграмнан. Содан кейін бүйтіп бастым да, «Алло» деген, «Кешір, саған емес» деді да, өшіре салды. Достар, бір адам қорқытасыңдар, жаман қорқып кеттім сол кезде. Жарайды, осымен видеоны аяқтаймын. Достар, каналға тіркел. Менің екінші каналым, ой, екінші каналым жоқ қой менің, достар, прикол айтамын, прикол ғой, екінші каналым жоқ. И, короче, тіркел, досым. И пока пока чао десек те болады. Пока пока чао, достар, пока пока чао.